Дамаск пен оның маңында қазір 16 айдан бергі ең қырғын ұрыстар жүріп жатыр. Халықаралық агенттердің хабарлауынша, қаланың Майдан, Захра, Эль-Каза, Сина мен Кфар-Суса кварталдарында екінші күн болды. Мылтықтың жаңғырығы естілуде. Халықаралық әуежайға апаратын магистраль мен қаланың тағы бір қатар басты жолдар жабылды. Бір тәулік ішінде мұнда 16 адам мерт болып, ондағаны жараланған. Куәгерлердің айтуынша, үкімет әскері оппозиционерлерді бронетехникамен таратып жатыр. Сирияда президент Башар Асад күштері мен көтерілісшілер арасында қақтығыстар былтыр наурыз айында басталғанда, содан бері елде 17 мыңнан астам адам қаза тапты.